Ұлыбританияда өткен жылы 4 миллионға жуық адам кедейшіліктің қамытын киген. Олардың 1 миллионы бала. Ал биыл 16 миллионнан астам азамат коммуналдық төлемді кешіктіріп, несемен тұрғын үй салығын төлей алмай қиналуда. Олардың 2 миллионы мұндай жағдайда бірінші рет тап болып отыр. Лондондағы тілшіміз Марина Бекенова сабақтайды. Кэрридің 20 мың фунт берешегі бар және ол сома күн санап өсіп келеді. Аптасына 2 күн дәрігердің көмекшісі болып жұмыс істейтін ол, бүгін азық-түлікпен тегін қамтамасыз ететін қайырымдылық ұйымына тағы да қол жайып келді. I'm not a lazy person. Мен жалқау емеспін, өте көп жұмыс істеймін, бірақ әлеуметтік жағдайым қиын. Статистикаға сәйкес, кедейшілік қамытын кигендер жәрдемақыларының тең жартысын тұрғын үй салығы үшін төлеуге мәжбүр. Бұған коммуналдық ақы мен несиені қосыңыз. Әсіресе балалы отбасыларға қиын. Биліктегілер болса, кедейшілікпен күрес қарқынды жүріп жатыр деуден әрі аса алмай отыр. 2010 жылдан бері кедейлердің саны 1,7 миллион адамға азайды. Олардың 400 мыңы бала. Күнкөріс минимумын жабу үшін 800-дей табысы төмен отбасыға миллиондап жәрдемақы төленді. Мүмкіндігі шектеулі 6 миллион адамға да қол үшін создық. Сәуір айында күнкөріс минимумы 9,7%-ға өсті. Қарыз барлар жағдайды күрделендірмеу үшін ыңғайлы төлем схемасын сұрап, компанияға хабарласулары қажет. Сарапшылар керісінше инфляциямен күресті күшейту керек дейді. Өйткені халықтың тапқан таянғанын қымбатшылық еселеп жұтып жатыр. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания.